Енді, алдағы уақытта өмірлік сол өмірлік машқалалар дейді, өмірлік шаңарақлық ұлымы мәселелерге нәзір қандай болып отыр қазір сізде? Шаңарақ. Меніңше, сізді енді бір керек болса егіз есабында көріп қалғанбыз Бахадыр Құтылмұратов пен, Бахаға шау, сол Бахадыр Құтылмұратов пен. Бірақ екеуіңізді салыстырсақ, көбінесе сіз шаңараққа төбір беретін дайсыз. Енді қайдым, мен өзі шаңарақ бәрібір бірінші орында ғой. Ең бірінші нөбетте шаңарақ. Шаңарақ тыныш болмаса, ешқандай әзілім, еш нәрсе сізге батпайды. Бір идеяңа мәселен жақсы ойласа алмайсаң, үйіңде бір зат болатқан болса, бір ойым соқта болады да. Мысалы, бір зат жазып атасаң, ойласасың ғой, сөйтіп, айтса сені бір зат айтса дейді, сен десе айтқың келмейді. Де, қош мүйетке қайта бірінішсің, ертелеу қайтып кетесің. Ең бірінші нәрсе шаңарақ тыныш болу керек. Шаңарақтың тыныш болса, қалған әмме нәрсе бола береді. Шаңарақ тыныш болып, үйің ішінде әммесінің денсаулығы жақсы болып, сондай болса, бір қалған сіздің әм дөрөтушілігіңіз алға ілгерілей береді. Бәрібір шаңараққа байланысамын мен нәрсе. Сіз үшін демек шаңарақ бірінші орында. Енді жаңа шаңарақ дегенге келдік қой, енді Алима ханым сізге сұрақ қойсам. Яғни енді бәрібір шаңарақта бір жаққа бару керек болып қалады, бір отырсыларға. Енді сол кезде сіз ата-енеңіз бар, енді ата-ененің қолында отырған келін болғаннан кейін ең бірінші рұқсатты кімнен сұрайсыз енді? Меніңше сол қызық болады. Енді жасырмаймын, көпшілігінен қалғанмын, өкінбеймін. Енді бәрібір шаңарақ болғаннан кейін кеулің қатыржан болып, әммесінен өз уақыты болады ғой, әммесінің айлануға да, жас болғаннан кейін жұмыс та істеу керек, айлану да керек. Енді ол өткінші әуестер бола береді ол. Енді ойласатын уақытына бірінші мен Бахадырға айтып көремін. Соған қарап енді уақыты баратын жерім, мысалы ойласам, жүдә бір жақында емес, я бірде жақын досым бармасам болмайды деген жағдайларда, мысалы жұмысым тура келмей қалады оған уақыты болса. Соған қарап енді бәрібір әр тарапынан ойлап көргеннен кейін барып шешім қабылдаймын, баратын бармайтынымды. Әлбетте енді сол кезде қалып қойған, енді айтып отырсыз ғой, бір көп отырсылардан қалдым деп, енді сол отырсылардан қалған кезіңіздегі достарыңыз сізді дұрыс түсінеді деген үміттеміз. Себебі сіз қазіргі кезде перзент тәрбиесіндесіз, жұмыс, хамде шаңырақ, хамесін теңіне алып баруда қаял адам үшін аңсат емес әлбетте. Енді ол достарының да ондай машқалалары бар шығар. Олардың да күйеу жібермей қалатын уақыттары бар шығар. Әлбетте енді бәрібір де қазіргі уақыт бір іркіліп қалатын дәуір емес те қазір. Қазір тек қимылдап тұратын дәуір, тынбай істеп тұрады ғой мотор. Сондай тынбай істеп қой. Ертең келеді біздердің де бір арқайын бір айланып жүретін уақыттар келеді. Қазір тек істеп қалайық қазір. Тыншыңызға отырың де. Отыр кім сен? Оны жақпай жүрсің де. Тек бір ламба майын не деп жүрсің? Иә. Бахадыр аға өзі сөзін ісіменен дәлелдеген инсан, себебі инстаграм тармақларында көреміз, Алима ханымға көп ітібар бөледі. Романтикалық кешелер бола ма, я бірде кешкі сейілдер бола ма. Егер инстаграм тармағында Бахадыр Жапаровты бақылап баратұғын болсаңыз, оларды жөнді жақсы білесіз. Егер бақылап бармайтұғын болсаңыз, бақылап баруыңызды мәслихат береміз, һәм шаңырақлық, һәм дөретушілік табысларын көріп барасыз. Енді келін қыдырыңыз, осындай жоғары кеуіл кейпәт бенен біргелікте, осы үшінші басқышыңызды да басылап алсақ, меніңше жақсы болар еді. Сіз тезірек ойнатып қайта жүрген жақсы. Бахадыр аға мен сәубетлеске маған ұнап отыр. Үшінші шарт бағана көрсетуіміздің басында айтып өтіп кеткен Алима ханым үшін жүдә жақсы сауға бар дедік. Сол шартымыз Алима ханымға байланысты. Яғни бүгін ерлі зайыптыларды шақырғанымыздан мақсатты сол еді. Алима ханым, сіз күйеуіңізге 5 сұрау бересіз. Әләжі барынша қиын болсын. Әләжі барынша қиын болсын, ол сізге жақсы. Себебі Бахадыр аға шарт мынандай: егер сол берілген 5 сұраудың біреуіне болса да жауап бере алмай қалсаңыз, ең кемінде 100 мың сомлық сауға етуіңіз керек болады. 500 мың қарызбын ба сонда? Әлбетте енді 100 мың сомда азғантай ақша емес. Енді соның ішінде Алима ханым 100 мың сом үшін 5 адым десек те болады, меніңше бұл басқышыңызды. 5 сен екеуіне жауап беріп қалса не қыламын? 5 сені үшеуінде алма, екеуіне жауап беріп қалса. Яқ, біреуіне қате берсе, меніңше біреуіне қате жауап берсе де сол 100 мың сомлық сыйлық алып беру керек болады меніңше. Я, біз Бахадыр аға сізді ойладық. Сол егер һәр сұрауға 100 мыңнан қойғанымыз жоқ. Сол сұраулардың біреуіне жауап бере алмай қалсаң 100 мың сом, екеуіне жауап бере алмай қалсаң 100 мың сом, егер үшеуіне жауап бере алмай қалатын болсаңыз 200 мың сомға көтеріледі.
Kadar nezgü sen ma onu unat bursan bunun günün. Ne onu şu anlamayı durdu. Bisi bu ya. Al sorular tayin ba. Oyla kurik. Yine benimce kurset doğumuz iyi. Kızgın cebine geldi. Benimce uyuz uyuzun kütülmeyen sorular. Bahadır ağanın ömürlük yoldasına ait bağan. Sırlarım bilip olamız. Şimdi benim için Bahadır ağa bu kursu, bu başkışınız sizge onunla onamağı mümkün elbette. Su başkışınızdım, kayaktan oylap taptınız aydı. Men oylap taptım bu başkışı. Lampam ay degen at koyu uyurken sizge. Birinci soru olay bolsa. Oylan olsun uaqt jok. Kettik. Men hazır ne jegim kelip atır? Lavaş. Әттігіне, әттігіне, мандарин. Енді Алима ханым, мынандай қалайық та, бірден енді көп қинап тастамайық. Енді сізге де болысып отырман. Сол бір сұраққа үш вариант болсын, үш мәрте. Қалай қарайсыз? Енді сіз расын айтсақ, енді сіздің кеуліңіз деген табу қойын ғой. Әлбетте, енді Бахадыр ағаға да күттей болса, енді 100 мың сомнан. Мен аз ұйқым кеттірме, кетіп тұрған жоқ па деген дегенім ғой. Бастан бастайсың ба енді? Айтпаң онда. Талмадыңыз ба әпсон? Талмадыңыз. Иә, таптым мен. Демек, сұрау Алима ханым, мархамат. Қандай сұрау берсің мен ай? Ойланатын жері 100 мың сом дегенде әне жақсы емес. Кел, бірінші мұхабатын сұраған ба? Мұхабат мен ғой енді. Мұхабатқа қызықпаған ғой. Сондай. Тек қана дөретушілік болған. Сонан отырып қой берді. Сондан кейін сені 31 жыл іздедім деді ғой маған. Ой, сенемін. Яқшы. Сұрау берейін онда, бірақ анығын жауап берім. Мен Түркияға барғым келеді. Қашан, нешінші жылы апарасыз? Точно анығын айтам. Ал, сұрау сізге. Қайға барғым келеді деп? Түркияға. Түркияға. Теңіздің бойында. Корабльден кофе ішіп отырғым келеді. Шағалайлардың дауысын естіп. Енді Түркияға бір жақсы болып кетеміз ғой. Қашан? Енді қашан деп енді айта алмаймын ғой саған. Енді 2067 жылы июньналарда ғой. Ақылықларды ерте. Ақылықлар біздерге әпере ме? Ай, шен қала бер деген уақыт. 2067 жылы июньнің 7-сінде ядлап қойған. Таңғы рейспенен. Азаңғы рейспен кетеміз Түркияға. Иншаллах. Екінші сұрау. Қандай сұрау білесің? Бұл өзің туралы бер. Яқшы, менің аяғым размер неше? Ой, бұл ең кішкентай размерлердің бірі. 37. Дұрыс па? Ал екінші сұрауыңыз. Екінші сұрауыңыз кепті. 100 мыңнан болса қалайын деп тұрса. Алима ханым, жақсылық ойланайық. Қандай сұрау берсем екен? Менше телетамаша көрерміз, бізді тамашалап отырған хаялларымыз, мынандай сұрақ берсе болады ғой, мынандай сұрақ берсе болады ғой деп көп ойланып отырған болса керек. Енді әлбетте бұл жерге шыққаннан кейін де басқаша енді бәрібір сол өмірлік жолдасыменен бір жөнелісте жүргеннен кейін, әлбетте хамме сырларын, хаммесін білгеннен кейін де менше сұраулар, сырын сұрау менше сәл қиынлау болып отырды. Негізінде Бахадыр ағаның өзі сұрамай тұрып айтып қоя ма дедім де хамме зат. Бірінші бақ жұт тапсырам ба дей? Келесі жылы ал бүгіннен дей болды, мынандай болды, мынандай болды, мынандай болды. Содан кейін Алима ханым сұрауға үйренбеген де. Яқшы. Үшінші сұрау. Үшінші сұрау ма? Мен 2022 жылға бір нәрсені мақсат етіп қойып қана алдым ма? Енді ол болады, ол да. Жақсы. Сол мақсат не? Негізі бір-екі мәрте құлаққа қағыс қылып қойып бердіңіз. Яқы, енді жаңа көрсетуіміз басында айтты да, Алима ханым. Мен ешкімге мақсаттарым хақында айтпаймын деп. Енді гаттың арасында кеткен. Менімше Бахадыр аға да барма дедім. Яқы, Бахадыр аға ешкім емес, өмірлік жолдасы ғой. Яқы, енді. Ойласып отырғанда мысалы енді 2022-де бір нәрсе мақсат етіп қойып па енді? Соны өткенде айтқа бір-екі мәрте айттым енді ойынына шынына. Бірақ оны рас деп түсінбеді. Енді Бахадыр ағаның қаншалықты дәрежеде өмірлік жолы. 100 мың ай, 100 мың ай. Әтібарлы екенін көреміз. 2022 жылы. Жаңа жылда деп қойып па енді? 2022 ғой енді олды. Жаңа жыл. Уақыты емес та енді? Айтуы жаңа жылда. Кейін ба? Бұрын ба? Көреміз енді.
Осы 2022 жылдың жаңа е. А, құлласы 2022 жылдың ішінде әмелге асуы керек мақсат. 2022. Байрамда ма, ямса, ажы. Кіргеннен кейін де режелестіріп қойыппан соны. Дейік, январь, февральдың ішінде болып тұр ғой енді. Сол бір жақын арада да емес. Ұзақта емес. Жаңа фотосессия істейміз баламызбен, сол ма? Иә. Бірінші имканияттыңыз кетті Бахадыр аға. 100 мың кетейін деп тұрам. Так, так, так. Қиналмай емші тауып. Таң қиын, е? Енді, енді. Ой, енді ол. Бізді күнімен Бахадыр ағаның өмірлі жолдасын айтып арлы деп мақтап жатырмыз бізді. Иә, енді енді әзір мен көріп жатырмын ғой енді қайсы. Меніңше мақсаттарды көп айтқан. Сол қайсы екені қайсы екені сіз ол енді белгі беріп қоймаған екенсіз. Сол енді Түркияға барғым келіп тұр деген адам қолай енді бұл Анталия ма екен қайсы екен деп жатқан ғой. Так, 2022 басында. Басы емес енді мұны. 2022-нің ішінде ме? Ішінде ғой. Ішінде. Енді ісі кезлерде ма, яғни бір жауын кезлерде ма? Ол енді. Енді ол. Мен ояған айтсақ, шүді ән. Ол шарт емес, бірақ уақыт не то. 2022-нің ішінде. Полный, мысалы, сентябрь, октябрь, ноябрь деген кезде. Қайсы болса да. Көлік аламан деген режелер жоқ па? Көлік, иә. Яқ, телефон әфердің бұл? Телефон тазасын. Әфердің бұл тазасын. Менімше бар ғо, енді қазір сізге көмеклесе, сол қайал адамларыңыз менімше киімге көбірек жақын. Я, киім емес, жүзік пе? Білмедім, яқ, ол емес. Білмедім, дейді ол. Ол еле бар ғо. Өзің әмілмейсің, дейді сұрау беріп отырсың маған? Яқ, яқ. Аның өзің білесің бе жауабын? Оның жауабын айтып қойыпсыз маған. Бахадыр аға өзі екінші имканияттыңыз кетті. Жақсылап ойланайық, жақсылап. Так, так, так. Үшіншісі. Бірақ жақылатудың ілесі жоқ па? Сол көте бір құдай дем, не дей берсейші енді. Тап бір оң ұяу басқа дұшпаныңа ойнамақ қандай қылдың ғой. Бір күтіп жақылатшы. Оны айтсам. Күтті жақын. Енді енді бұны қасиеттерің бірі енді. Күтті перзенттеріңізбен біргелікте болады ғой ба? Яқ кетек. Өзіңізге, яқа тек өзіңізге. Ол, ол, ол. Болады. Демек, хәмме үшін. А, хәмме үшін екен. Е, демек шаңырағыңызға бір жат алуыңыз керек. Балам, қой деген өткереміз? Үшіністен кетті. Ой, ашы өзің айтып. Мен машина айда үшін автошкола оқуға ниетім бар. 2022-де біргелікте оқуға. Ой, мада кіріп шықпаған екен ғой. Жүзін қарап, бірақ айттың, айтып беді алдым бір-екі мәрте құлақ қағыз. Айтып беді, бірақ мен оны. Ой, не қыламыз деді, оқиын. Сөйлеу өзім істі ойлайбым ғой. Әне, айттым ғой. Айтып әр білмеді. Төртінші сұрау. Сіздің маған жақпайтын бір әдетіңіз бар. Ол қайсы әдет? Ол әдетті айтып, қашан миыңызды шаққан шығар, білетін шығарсыз енді ол. Меніңше аңсат сұрау болды. Бірден ашуым келіп, қыз көте беретін бе? Ал бір. Бірінші имканият кетті. Ол? Менің қайсы әдетім жақпайтын шығар? Соны шешіп алайын деді де. Бірінші ол, соны шешіп алайын. Сен кімсің болды? Мен көзіңше. Сол жаққа қалып көріп отыр. Мен қайсы әдетім саған жақпайтын? Мен қайсы әдетім жақпайтын? Әдет па, мінез ба? Ол ма, өзіңізде бар. Қазілет. Біреу ұнамайды маған. Ша, не, киімдер киіп кете беретін ба қалегенімді? Екінші сам кетті. Форма неге қарамай, осын жондан мен 200 мыңға сөйлейді тұрсам ба? Келісеріміз. Мұнан кіресі? Келісеріміз ояғын ешкі. Так, тұр, тұр. Сұрауыма жауап бер. Мен мінезім бе, мен не тұр? Мінезіңізде бар пазилет пе? Мен. Ақылы көрексіз бе? Не, бол таптым. Ішімдегі дәртімді айтпайтын ғой. Ешбір жаңағы мына мысалы бір зат болса үндемей жүре бермегенде не болды десе анау мынау деп іштен шығармайтын сон ба? Жоқ. Үшеуім кетті ме? Ой айтшы ал. Өзіңіздің мақсаттарыңызды пікіріңізді адамдарға еркін түсіндіріп беріп айта алмайсыз. Ішіңізге жағдай оны айтсам яқ ананың кеуіліне келеді яқ мынауын қапа етіп қоямын дейсіз мақсаттарыңызды ұлыма өзі үшін дейді ғой инсан. Е, мен негізі айта жақ едім, сіз жаңағыдай бір ақкөкіріклік пе сондай мінезіңіз бар шығар дей жақ едім. Себебі әйел адамларға расын айтса күйеулерінің сондай жері жақпайды да. Ақкөкірек әркімге жаңағыдай айтып тастай беретін. Ол айту ешкіпті жаңағыдай өзінің несін. Біреудің күйеуіне қарап өзінің мақсатын айта алмайды. Өзінен кешіп кете береді. Біреу үшін өзінен кешіп кете береді. Мен айтамын әрдайым шаңырақта сондай жағдай болсын, жұмыста сондай жағдай болсын. Өзіңнің әуел не үшін істегеніңді, не үшін етіп отырғаныңды, соң артында нені ойлағаныңды айтып ал, ол адам өзінше хақ болып кете бергеннен өзіңнің де
неңізді, пікіріңізді білдіріп көрін деген нәрсе. Сол әдет ұқтыра алмадым. Ақ көкіректің аты озбайды, тоны тозбайды. Яқшы, ал. Бесіншісі. Еле бірақ 100 мыңда қалдық. 100 мыңда қалдық. Егер ұсыған жауап берсеңіз, берсеңіз 100 мыңда қаласыз, жауап бере алмасаңыз 200 мың. Алима ханым, ең бір қиын, бір қызықты сұраулардан берейін. Енді келім бұл жерге келгенде құр кетпей 200 мыңлық сауғаға ие болып кетейін. Тап өзің беріп отқан. А, барғайын. 200 мың сомды бір 20 мың сомдай қылып. Келің арқайыншы сом 20 мың кетін деп бір. Мен Бахадыр ағаға болсын отпа. Бахадыр ағаға болсын отпа. Екеуіңіз бір шашатлес қолын жоқ па? 100 мыңға 100 сен кедей. Енді қандай сұрау етсем екен, жәрдем бересіздер ме? Қинағымда келмей жатыр енді байрамда. Менің ең жаман көрген ауқатым қайсы? Ең жаман қармантар. Болған ғой, қармантығы жемейсің ғой енді. Ой, жемейтін ауқатларым ғой, жейтін ауқатларым ішінен жақтырмайтынын да. Және жақтырмай тұрып ауқат. Сонда жейтін ауқат ішінде жақтырмайтын ауқатың бар ма? Білесіз, қонатын ауқатыңыз. Бүгін өмірлік жолдасыңыз, сіз басқа тәрбиелерді. Мен дым-дым-дым, оның өзі өкпет ақша деп. Қарманты мен толғамынан жемеймін дедім, олыма есім білген. Сонда сен әзір қолайсыз болды, ұйқылап отырып ұйқым кетіп тұр дегендей болды ма? Ауқатлардың ішінде жақтырмайтыным, жемейтінім. Жемейтінің қарманты? Роман, бірақ жақпайды да маған. Білесіз, яның сұрағы. Ал бәлкім бұл сізге аңсат болған үшін берді ма? Білмен. Жүзім баққан. Болды бер. Жазман. Бахадырға епледіңіз ақырғы минутларда. Ақырғы минутларда маған қатты ұдар болайын деп тұрмеді. Интригаларды ұсылап тұрып, ұсындай бір шарт болды. Ақша деген не алдырмай керек адам. Қиналмайын дедім ғой 100 мыңды. Айоу, мынау қинамағаның сөзісің. Бахадырға терлеп кетті ғой. Айоу, аңсат болған жоқ. Біздерге неге сондай шарт қоймаңыз? 500 мың сом алатын дейін. Бермейді ғой бірақ. Содан кейін құр дау болып кете ме деп, шәмшіл болып кете ме деп, сіздерге қоймадық сіз еркек адамдарға. Әлбетте. Енді осындай жоғары кеуір кейпиятпенен көрсетуіңізге ажыратылған уақытта тілекке қарсы өз жұмағына жетіп бармақта. Енді бүгін мінекей Бахадыр ағамыздан, Алима ханымнан жаңа жыл алды халқымызға өзінің тілектері болса, айтып қойсаңыз болады. Енді міне елімізге кіріп келатырған 2022 жыл, шын жүректен бәрше кіріп келатқан 2022 жыл құтлы мүбәрек болсын. Ең біріншіден 2022 жылда дәриямызда су мол болсын, диқанларымыздың әрбір еккен тұқымынан мол-мол зүрәт алсын. Бірінші нәубетте диқан бай болсын, диқан бай болса халық бай болады, аспанымыз ашық болсын, әрбір инсанның бір ниет еткен арманлары, ниет еткен арзулары әмелге ассын. Ешбір инсанның жүзінен күлкі айырылмасын. Барқұлла күліп жүрім, бұл дүнияның ташпүш ешін таусылмайды. Һәм мен нәрсені тек күліп жүріме үйренім. Һәм меніңізге тек бақыт тілеймін. Әлбетте, жадарақ тілектер болды. Енді Алима хан, кен сізден естік? Жаңа жыл тілектері. Іште жақсы көремін. Ең әуелі көрсетуіңізге мейман етіп шақырғаныңыз үшін рахмет. Жүді қуандық естіп. Жаңа жыл саны болғаннан енді қолдан келгенше кеуіл кейпиат көтеруге әрекет еттік. Енді бұны ықылас пенділер шешеді. Тамаша көлдер шешеді әлбетте. Тамаша көлдер шешеді. Жаңа жылда әмме кім қандай жақсы ниет етсе әммес әмелге ассын. Жаңа жылда қандай кейпиатта күтіп алса сондай дауам етеді дейді жыл дауамында. Ең басылса бұл шаңарақлық байрам. Шаңарағымызбенен біргелікте әмме қуанып. Жақсы кейпиятта, жақылларыменен біргелікте күтіп алу несіп етсін. Әрбір шаңырақта тек қана балаларымыздың күлкілері жаңылып тұра берсін. Еліміз тыныш, әрдайым ұсындай жақсы көрсетулерде ұшырасып, кеуіл кейпиятымыз әрдайым жоғары болып тұру әмемізге несіп етсін. Сол айтқандай күліп жүрім дегендей. Менің табасым миллион келтірат дегендей. Әрдайым ұсындай жақар кейпиятта позитив кейпият ешбіріңізді тәрк етпесін. Жаңа жылы әмеңізге ең әуметлі жаңа жылардың бірі болсын. АТВ телеканалына, шаңарағымыздың атына және бір мәтінменде даршылық білдіреміз.
Сол ықыласметтеріңіз елі де көбейе берсін тамаша көйлеріңіз. Жаңа жыл күні мантып сүрет ұмытпаң, ұна бір жерге жинала тәмбез. Байдарларыз. Атыбы зор. Атыбы зор. Біздер көрсетуімізде меймандарға қорқол жібермейін деп, өздеріміздің ұмкайнатларымыздан келіп шыққан алда кішігірім сауғамыз бар. Әлбетте осы орында сіздерге де үлкен мінедаршылығымызды білдіріп қаламыз. Осындай жақсы кейіп кепет бақшылау мақсатында көрсетуімізге келіп, енді аз да болса да ойын болды. Енді сондай ойын сөздер болса да хәмесін түсініп, сол халқымызға жоғары кейіп кепет бақшылау мақсатында хәмесін дұрыс түсінгеніңіз үшін де үлкен мінедаршылық білдіреміз. Хәмде сіздердің шаңырағыңызда да ауыз біршілік, хәмде жұмысларыңызда тасқын табыстар тілеп қаламыз. Рахмет сіздерге де. Жоғарыда Әлім ханым, сөзіңізден аңлап қалдым. Жаңа жылда жаңа мейман күтіп отырсыз дедіңіз бе? Мейманымыз. Яғни мейманымыз бен бірге күтіп отырмыз да. Кішкене мейман дедің де үйде. Кішкене. Өткен жылы жаңа жылдан кейін туылды ғой. Демек, бүгін мінекей жаңа жылға келген меймандарымызды құры қол жібермейін деп, өздеріміздің ұмкайнатымыздан келіп шыққан халда сауғаларымыз бар. Бұл фото альбом деп айтамыз ба, құлласы өздеріңіздің суретлеріңізді осы көрсетуден кейін түсіп, әмесін жайғастырып сізге әжайып қолып береміз. Сіз ала ғой, мен 100 мың сом алғаннан кейін ұялып тұрмын. Мына сауға сізге 100 мыңға түсіп тұр, Бахадыр аға. Әлбетте, 100 мыңға қадірлі болады бұл сауға қатты. Әлбетте, енді аз да болса көп көріп аласыз деген үміттеміз. Енді өздеріңіздің ұмкайнатыңыздан айтқанымыздай, өздеріңіздің ұмкайнатыңыздан келіп шыққан халда қорқол жібермеу мақсатында хәмде енді жаңа жылда хәме бір-біріне жаңағыдай жоғарыда айтқанымыздай сыйлық береді бір-біріне. Жаңа жыл енді бір жаңалықтарды күтіп алу мақсатында да, сол үшін де сізге рахмет. Сауған көңілшісі болмайды. Ауа, өздеріміздің ұмкайнатымыздан келіп шыққан халда дегеніміз, яғни қазір біздерде фотокамералар бар, солар менен Әлима ханымды, Бахадыр ағаны екеуін суретке түсіріп, һәм сол суретлерін осы альбомға жайғастырып береміз. Демек, Бахадыр аға, Әлима ханым, сізге көп-көп мінедаршылығымызды білдіреміз. Осы уақытқа дейін Бахадыр ағамызды біз интервьюға алып, көрсетулерге шақырсақ, еш уақытта яқ деген емес. Әйне, қазіргі уақытта да өзінің тығыз жұмыслары бар, қазір кету керек, яғни сол таярлыққа, жоғарыда айтып өткен концертке таярлыққа кету керек. Сол уақытынан қиып келіп отқан үшін сізге көп-көп мінедаршылығымызды білдіреміз. Және де осы өмірлік жолдасыңызды түсініп жүргеніңіз үшін сізге мінедаршылық білдіреміз. Ханзе, осы жерде, осы орында, әлбетте, Әлима ханымға да үлкен мінедаршылық білдіріп қалуымыз керек. Жаңа өзі жоғарыда айтты, мен перзентлерім, хамде үй жұмысларым бар өзімнің де. Солардан да уақыт ажыратып көрсетуімде мейманда болып отырғаның үшін үлкен мінетаршылық білдіремін сізге де. Құлбасы, екеуіңізге де үлкен-үлкен мінетаршылығыңызды білдіреміз. Демек, әзіз тамаша көйлер, неге жаңа жыл қарсаңында сіздерге жаңа кейпият бағышылау мақсатында осы көрсетуімізді режелестіргенбіз. Әлбетте, сізге жоғары кейпият бағышылады деп ойлаймыз. Егер анық сондай болған болса, біз оған да қуаныштымыз. Бүгінгі көрсетуімізді суретке алуда жақыннан жәрдем берген Алла Назаров студиясына өздеріміздің мінедаршылығымызды білдіреміз. Алла Назаров студиясына келіп, шаңырақ ағзаларыңызбенен жеке өзіңіз және басқа да жағдайларда келіп суретке түсіп, өміріңіздің өткен өтмішіңізді әжайып қылып қағазға жайғастырып қойыңызға болады әзіздер. Алла Назаров студиясына өздеріміздің көп-көп мінедаршылығымызды білдіреміз. Әзірлер, осындай жоғары кейіпатпен біргелікте басылып отырған жаңа жылда жаңа жылымыз бір жақсы жаңалықтарға толы болуына тілектестік білдіріп қаламыз. Жаңа жыл баршаға құтлы мүбәрек болсын.